Енді тыйым салынған жерде шомылғандар жазаға тартылады. Өміріне салғырт қараған тұрғындар 100 000 теңге көлемінде айыппұл төлейді. Айта кетейік, қауіпті аймақ ретінде 4-ші шағын ауданнан бастап, халық арасында Тарасик деп аталып кеткен жағалауға дейінгі аймақ пен Шора каналы белгіленді. Жалпы өткен жылы облыс бойынша 19 адам суға кеткен. Абырой болғанда биыл суға кеткендер тіркелмеген. Былтыр суға кеткен шейіттердің басым көпшілігі қауіпті жерлерде шомылған. Үшеуі қараусыз қалған балалар болса, төрт адам балықшы екен. Енді бірінші маусымнан бастап облыс бойынша төрт құтқару бөлімшесіндегі 56 адам тәулік бойы теңіз күзетеді. Сондай-ақ осы жылдан бастап жұмыссыздар да тартылады. Жұмыссыздық басқармасынан жұмысқа орналасу жаңағы ерікті құтқарушыларды біздер осы үгіт-насихат жүргізуге жұмылдыратын боламыз. Қазір былтыр 2017 жылы біздер 34 адамды жұмылдырсақ, қазіргі таңда сол 34 адамды тағы да сол 40-50 адамға дейінгі жаңағы өсіру біздің жұмыс жоспарымызда бар. Оны жаңағы сол басқарманың басшылығымен сөйлескенде де сонда жаңағы қолдау тауып отырмыз. Енді ережені елемегендер мен заң өкілдері айналысады. Күн құрғатпай рейд тексеріс жүргізеді. 4-ші шағын аудан мен Шора каналында шомылғандарға аяушылық жоқ. 7-ден 42 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салынады. Мамандар қауіпсіздік шараларын тұрғындар назарына салды. Қараңғы уақытта түнгі сағат, кешкі сағат осы 11-ге дейін, 11-ден кейін түсіп көрсе, қараңғы, егер де бір жағдай болғанның өзінде де біздің жаңа құтқарушылар ол ориентир ету мүмкін емес. Ол жерде қараң болып кеткеннен кейін ол жерде адам тауып қиындау болып кетеді. И сосын жаңағы дауылды уақыттарда суға түспеу керек. И сосын естественно жаңағы аяқ ішіп түсу керек. Содан кейін түскеннің өзінде де жаңағы мысалы жағажайға келгеннің өзінде балаларды ессіз қалдырмау керек. Бұл температурасы 20-22-нің жоғары болуы керек. Қайғылы жағдай қауіпсіздік шараларын сақтамағаннан болады. Мәселен, Шора каналында 20 жыл ішінде 38 адам мерт болған. Қыршын кеткендердің орташа жасы 22-ден 35-ке дейін. Айсар Айтман, Фархат Шаткам, Каспи Ақпарат.